Я, достар, сәлеметсіздер ма? Мен бүгін ақладитель дейді, ақлаждене дейді, я ноутбуктың астына міндет түрде алу керек болу керек. Негізі мен баяғыдан алу керек, негізі мен дос балама қарап, менде де алдым, ол Алиэкспресстен алса, мен кәдімгі дүкеннен алдым, сонымен ашып көрейік қандай екен. 2018 жылдың несімен ең арзаны, сол 5400 теңге алдым, көрейік. Минусы регулировкасы жоқ, негізінде наворочнилар, да, регулировкасы бар, андай дегенде соң кішкен баяулататын, қатайтатын, мында тек қана біреу ғана. Ерекшесі бұл жерде де наворочнилар, наворочнилар. Сосын мынау негізінде кейбір наворочниларда жанады. Соны көрейік. Я, достар, естіватқаным боларсыздар, дыбысы шығып жатыр, бұл салқындатқыш дейді қазақша. Қазір қалай айналып отқанда көріп кетейік. Дұрысын естіп жатқан барса, күшті керемет, сондай бір вентилятор сияқты. Шынында өте жақсы. Ноутбуктың астына басылады екен. Сатып алуға кеңес беремін, тіпті міндетті түрде керек, егер ноутбугыңыз ұзақ сақталсын десеңіз, әсіресе ойын ойнағанда өте керек. Ақлаждене дейсіз консультантқа арзан тұрады бағалар. Егер бұрышын алғым келсе, 3000 теңге 2500-ға да алуға болады. Мен жай жанасын алғым келді, сол үшін алып алдым. Біліп жүремін жазыламыз, осы видеоға лайк басамыз, өте оңай. Қалай қосқаным айтқан бар, USB сала қоямын, болды. Өз автоматически қосылып кетеді. Бір жаман регулировкасы жоқ. Я кнопкасын өшіре қоятын. Сау болыңыздар, лайк басыңыздар. Осындай.